Сәлем достар, сіздермен Айгерім. Бүгін жаңадан шығып жатқан трендтегі тортты жасайтын боламыз. Жаңа жылғы оформлениесімен бірге. Ал ендеше кеттік. Бізге ең қажетті 3 жұмыртқа. Осыны жақсылап қол миксермен немесе венчикпен араластырсаңыздар да болады. Осындай сгущенка қажет болады. Жақсылап араластырып болғаннан кейін біз ұнымызды салатын боламыз қазір. Ұнымызды салып, разрыхителімізді салатын боламыз. Және де 2 ас қасық какаоны салып, барлығы біркелкі болғанша араластырып алатын боламыз. Міне бізде осындай сұйықтау қамыр пайда болады. Енді пісіріп алатын боламыз. Біздің формамыздың размері 20 см. Әр тестамызға 3 қасықтан салып, жұқа етіп пісіретін боламыз. Бұл қамырларымыз 7 минут 10 минутта тез пісіп қалады. Сол үшін бақылап қарап отырып пісіріңіздер, күйіп кетпесін. Енді крем дайындайтын боламыз. Творожный сыр, сахарная пудра немесе шекер қолдансаңыздар да болады. Сливкимізді құйып, крем болғанша айналдыратын боламыз. Кремдеріміз дайын, енді тортымызды жинайтын боламыз. Осындай кольцоға жинаған өте ыңғайлы, сол себепті кольцоға жинайтын боламыз. Тортымыз жинап болды, холодильникке 6 сағатқа жіберетін боламыз. Енді бізде 6 сағат өтті, сыртын қаптайтын крем дайындайтын боламыз. Тысымызда творожный сыр, сахарная пудра, сары майымызды салдық, красителімізді қостық, қызыл түсті қолдандым мен жаңа жылға болғандықтан. Міне бізде кремдеріміз дайын. Енді обтяжкасын жасайтын боламыз. Осылай мешокқа құйып алып, айналдыра отырып, тортымызды қаптап шығатын боламыз. Міне тортымызды қаптап алдық. Енді біз тортымызды ортасынан емес, астыңғы бөлік жағынан кесіп аламыз да тортымызды қазір тұрғызатын боламыз. Тігінен тұрғызатын боламыз. Міне осылай ақырындап тұрғызып, артқы бөлігін де креммен қаптаймыз қазір. Барлық шетіне тигізіп, тегістеп қаптап шығатын боламыз. Міне тортымызды тегістеп алдық. Енді бізге шоколадты патек қажет болады. Белый шоколадқа сливкиді қойып, микроволновкада ерітіп алатын боламыз. Ерітіп алдық, кішкене суытып алдық. Енді мешокқа құйып, тортымызға құятын боламыз. Мұнда видеода менде шоколадым қатты қалыпты. Сол себепті ақпай жатыр былай. Осылай қоюланып қалыпты. Соған да мән беріңіздер. Сіздер басқаша оформление жасасаңыздар да болады. Мен енді алдымыз жаңа жыл болғандықтан осындай оформление қолдандым. Әркім өз қалауы бойынша сәндеп берсеңіздер болады. Міне достар, біздің тортымыз дайын болды. Сіздерге ұнаған болса каналыма жазылып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Сіздермен болған Айгерім.